Жетісай ауданында зайтын және бадам бағын егу жоспарланып отыр. Бұл туралы Отырар газеті жазады. Жетісай ауданының әкімі Жамантай Бисембаев алматылық және испаниялық компания өкілдерімен кездесті. Кездесу барысында тараптар Жетісай ауданынан 25 гектар жерге тәжірибе ретінде зайтын бағын егу мәселесін талқылаған. Испаниялық агрокомпаниясының өкілі зайтын Жетісайдың топырағымен климаты зайтын егуге өте қолайлы екенін айтқан. Шетелдік компаниялар бұл қорытындыға зерттеу жұмыстарының нәтижесінде тәуекел етіп отыр. Біз осыдан бірнеше ай бұрын Жетісай ауданының топырағын тараптамада өткізу үшін Испанияға жолдаған болатынбыз. Нәтижесінде зайтын егуге ыңғайлы деген қорытындыға қол жеткізіп отырмыз. Ендігі мақсатымыз осы ауданнан зайтын бағын егуге қолайлы жер тауып, қосымша сараптама жұмыстарын өткізу. Ол үшін бізге жергілікті билік мемлекет меншігіндегі жер телімін тауып беруге көмек қолын созса, жоспарымызды іске асыруға ниеттіміз. Алғашқыда біз 25 гектар жерге эксперимент ретінде егіп, егер табысты болып жатса, оның көлемін жыл санап ұлғайту жоспарымызда бар. Қазақстанда бұрын соңды өсірілмеген зайтын бағы 3 жылда өнім бере бастайды екен. Егер күтіп баптау дұрыс болса, 150 жылға дейін өнім беруге қауқарлы. Шамамен 1 гектардан 10 мың тоннаға жуық өнім алуға болады екен. Ал зайтынның 1 келісі елімізде 35 доллардың шамасында болса, одан алынатын майдың 1 литрі 450 теңгеге бағалануда. Қалғаш елімізде зайтын ағашы өспегенмен, оның жемісі кеңінен қолданылады ғой. Бұл бір құптарлық секет. Зайтын ағашы, оның жемісі біздің елімізде таңсық өнім. Ал кәсіпкерлер егер топырақты зерттеу нәтижелері оң қорытынды берсе, алдағы ақпан айында көшеттерді Испаниядан әкеліп отырғызуға әзір екендіктерін жеткізген. Олар сондай ақ тамшылатып суару әдісін қолданбақ. Ал Астана мектептерінің білім беру бағдарламасына орнитологиялық бақылауды да енгізу жоспарланып отыр. Қорғалжын обсерваториясының базасындағы құстарды зерттеу орталығында еліміздегі оқушыларға экологиялық сауаттандыру жобасы іске қосылды. Бұл жайында Астана Ақшамы газеті жазады. Ақмола облысы аумағындағы орнитологиялық орталық өткен жыл ашылды. Оның мақсаты жас ұрпақты туған жерді сүйуге баулу, ой өрісін кеңіту, өңірдегі жануарлар дүниесі туралы мәлімет беру. Орталық мамандары жұмысқа пайдаланатын бірқатар практикалық және әдістемелік құжаттарды жасап шығарды. Атап айтсақ, табиғат күнделігі, құстардың өміріне бақылау жасайтын күнделік балалармен жұмыс істеу барысында қолданылады. Бұл жоба ақштың Қазақстандағы елшілігінің шағын гранттары бағдарламасы бойынша жүзеге асырылды. Еліміздегі құстардың 76% қорғалжын қорығынан аумағына шоғырланған екен. Ең бастысы, бұл қорық әлемдегі ең әдемі құс, қоқиғаздардың отаны саналады. Ал Ресей нарығында Қазақстан өніміне сұраныс жоғары. Бұл туралы Егемен Қазақстан газеті жазады. Фирма өнімін 2 күндік көрмеге бірнеше рет тасуға мәжбүр болдық. Челябі нарығында жергілікті тауар өндірушілерінің өнімі қымбат, бірақ біздің өнімнің сапасы олардікінен еш кем емес. Біз көрмеде сүтті өндіруші бағасымен саттық. Бұл сатып алушыларға өте ұнайтыны сөзсіз. Ең бастысы, алушылар біздің өнімнің табиғилығына, сүттің ұнтағы емес, нағыз табиғи сүт екеніне көз жетті. Көптеген адамдар сіздердің өнімді облыста қалай табуға болады деген сұрақтар қойды. Қазір бүкіл Челябі облысының нарығын қамту үшін барынша жұмыс жасап жатырмыз. Содан кейін біз Екатеринбургке шығамыз.
Ал жамбылдық балықшылар мемлекет тарапынан үлкен қолдауға ие болмақ. Облыс әкімі Асқар Мырзахметов балық шаруашылығын дамытамын деген азаматтарға 6%-бен 12 миллион теңгеге дейін несие беру жайы қарастырылатын айтқан. Мұндай бастама балықшылармен қатар жеке кәсіпкерлердің де көңілінен шығып отыр деп жазады Түркістан газеті. Өңірдегі 115 ірі сауда айдынына тексеру жүргізілді. 103 су айдынының болашағы бар, әрі балық өсіруге қолайлы. Облыста жыл сайын 3880 тонна балық тұтынылатын болса, оның 2465 тоннасы басқа облыстардан импортталады. Ал мен хабарымыздың соңында тағы бір жаңалықты айта кеткім келіп тұр. Тақиялы періште, ана туралы жыр, тағы да басқа көптеген картиналарда қазақ анасының бейнесін сомдаған Қазақстанның халық әртісі, мемлекеттік сыйлықтың лауреаты кино және театр актрисасы Әмина Өмірзақованың 100 жылдығы ЮНЕСКО көлемінде тойланады. Бұл туралы Айқын газеті жазады. Бүгінге осы, эфирде келесі жүздескенше. Қарлығаш, ақпаратыңызға рахмет, жаңалықтарымыз жалғасатын болады.